Бәріне сәлем, сіздермен атыраулық кезең тобы. Біз альтернативный рок ойнайтын топпыз. Қазір СТЕП арнасында өзіміздің өнерімізді көрсетеміз деген ойдамыз. Алдарыңызда қазіргі уақытта соло гитарада Сұлтанбек, баста Туман, барабанда Нұрбек, вокал және де гитарада Мәди, және қазір сіздермен сөйлеп тұрған менің аты жөнім Сұлтан Қадыр болады. Қазіргі уақытта бірінші әніміз «Бәрі бүгін басталады» деп аталады. Кезгеген уақытта адамның өзінің кезгеген затты бастай алатын туралы, және де адамның ең сүйікті уақыты ол қазіргі уақыт екен туралы ән. Қыспен көктемнің бірімен айналып өткендегі отырып балалармен жазған әніміз. Мотивация беретін әндердің бірі өзім үшін. Келесі ән, Мәди, айтып кетсін. Қаратша енді. Келесі ән аты болды. Ол адамдардың бір материалдық затқа, немесе басқа бір өзге адамға тәуелді болмау керектігін түсіндіреді, жайлы айтады. Мен де соған қарсымын, сіз де соған қарсы болыңыз. Бәріміз де соған қарсы болайық деп көп кетсен жақсы. Вообщем, сол келесі өлең болды. Мен берілмей оңай саған. Мен болып
ешқашанға айтпайым саған деп әдем үргем мен өзіме Әзірше боспы, уайымны мұнна Күн бұтпағанша, күлкімін тиялдар Бірақ судан зон мен жалғыз қалғанда Бұл бір қайды мұсталы Чуть қаттырақ жасайын ба, әлде қалай істейміз? Осындай технический шоколадка. Қазіргі ән, үшінші ән ол Ойла деп аталады. Ойланың өзінің бір тарихы бар, өзінің оқиғасы бар. Егер де адам өз жүрегін салып тыңдайтын болса, бұл әнді толықтай мағынасына кіреді деген ойдамын. Көпсіз сіз жай ғана ойланып тұру керек әндісінде. Oh!
керексің әлемге. Қаншама қиындық басына келсе де, көрерсің, жүрерсің, тырысып, күресіп, бір күн өз өзіңе келерсің. Мен саған сенем, сен де маған сен көрш. Бәрі жақсы болады, ойдағыдай бәрі келеді орнына. Өйткені сен де әлемнің бір бөлшегісің, сен де керексің. Ойлан шөтінем, ойлан, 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 ойлан. Степ, көп-көп рахмет қарағандарыңызға, да концертін тап шыққандарыңызға. Қош, сау болыңыздар.